Бүгінгі шеберлік сыныптың тақырыбы камень ошағын қалау. Алдыма келесі мақсаттар қойып отырмын. Білімдік бағытында студенттердің мамандыққа деген қызығушылығын арттырып, әлемдік бәсекеге қабілетті мамандар даярлау. Тәрбие бағытында көркем эстетикалық камень жасауда құрал-саймандарды ұқыпты пайдаланып, еңбек қауіпсіздігін сақтау қасиеттеріне тәрбиелеу. Дамыту бағытында күрделі ойлау, кез келген мәселелерде кәсіби тұрғыдан шешім қабылдауға дағдыландыру. Камень ошағы үй ішіндегі пештің бір түрі. Бұрын үй жылытуға арнап салынса, қазіргі заманда камень ошағы сәндік үшін де тұрғызылады. Ең бірінші камень ошағын қалауда пайдаланып, құрал-саймандармен танысып өтейік. Балға, қалақ түрлері, отвес, расшивка, резеңкі балға, бұрыштама, деңгейлік рулетка, қайла, маркер тәрізді құралдарды қолданамыз. Техника қауіпсіздігіне қажетті құлаққап, респиратор, қолғап, көзілдірік, резеңкі қолғап. Тастарды кесу үшін Қазгвата фирмасының электр таскешкіш жабдығын пайдаланамыз. Бұл жас маман бағдарламасы бойынша келген жабдықтардың бірі. Жұмысымызда пайдаланатын кірпіш түрлері екі түсті, қызыл және сары. Өлшемі 65-120-250, салмағы 3,15 кг. Сары түсті кірпіш 75-200, қызыл түсті кірпішті қолданамыз. Ертінді дайындау үшін бірдің 6,15 қатынасында құм мен 500 маркалы цементті алып, электр ерітіндісі араластырғыш арқылы ерітінді дайындаймыз. Ерітіндіні жақсы су ұстайтын қабілетте болу керек. Ерітіндіні тележкеге салып, жұмыс орнына апарамыз. Тележкеге салынған ерітінді шағын ерітінді жәшігіне құйып аламыз. Жұмысымызды бастаймыз. Ерітіндіні еденге салып, бірінші қатарды байланыстырамыз. Бұнда пайдаланып отырған кірпішіміз керамикалық кірпіш. Бірінші қатарды қалап бұлғасын, екінші қатарды қарама-қарсы бағытта байланыстырып қалаймыз. Әрі қаланған қатарда деңгей өлшегішпен қадағалап түзулігін қарап отырамыз. Үшінші қатарды екінші қатардан 2 см шығыңқы қаланады. Әр қатарды деңгейлікпен тік және көлденең тексеріп отырамыз. Төртінші қатарды сары кірпішпен үшінші қатардан 2 см шығыңқы қалаймыз. Бесінші қатардан бастап каменнің ішкі ұңқысын қалаймыз. Бесінші қатарды төртінші қатардан 4 см кейін тартып қалаймыз. Екі жанын 1,5 таспен қалап, ұңғыманың ішкі бұрышын келтіріп, кірпішті өлшеп қиғаштап кесеміз. Кірпіш кесу жұмысында техника қауіпсіздігін сақтау өте маңызды. Сондықтан көзілдірік, қолғап қап киеміз. Өлшеп сызылған кірпішті кесеміз. Сосын бұрыштап қалаймыз.
Осылай 10-шы қатарға дейін 5 қатардан қалаймыз. Оныншы қатарды сары кірпішпен қалап, келесі қатарды әдемілік үшін арка айналасын сары кірпішпен қалаймыз. Көмекші тастар көмегімен 13-ші қатарда шаблон орнатып, соның көмегімен сары кірпішпен қырынан арка қалаймыз. Он бесінші 16-шы қатар қызыл кірпішпен өлшеніп кесіліп, арканың бұрыштарын толтырып қалаймыз. 17-ші қатар сары кірпішпен қалап, камень ошағы үстіндегі бетін тегістеп қалаймыз. Осымен камень ошағы қаланды. Кірпіш бетіндегі жабылған ерітінділерден тазалаймыз. Камень ошағының өндірістік оқыту шеберінің бұрышы ретінде пайдаланып, алғыс хаттар мен марапаттарды қойып, камень ошағының ұңғысын оттық шырақпен көркемдейміз. Ілім бұлақ, білім шырақ дегендей шаңырақтарымызда шырағымыз өшпесін.